Сұрапыл, сегізінші бөлім. Ал сен қалай тап болдың бұл ауылға? Ақылжан нағашысынан қысылып қып қызыл боп кетті. Айтуға да намыстан тұр. Немене, көңілің кетіп жүрген қыз бармет? Қанайдан қыз алдырмайын ба саған? Қанды қол сұмырайлар шыққан ауылға жолап көр. Жоқ, нар көкі айтуға үйет. Ен немене, бәрін екін мына тасып жатқан басқан, қайта қазір басылайын деп тұр ғой. Ия сонда, әдетте өтіп жүрген жерге келсем судың түрі жаман екен қорықтым ыңғайлы жер іздеп төмен қарай жағалап жүре берейін содан кете беріппін кетеіппін сыулдың тұсынаклм аулдың аты ауыл ғой есқаратұттым бұл тұстан да өту қиын екен олар ары өткен бері өткенге көмектесу үшін жағаға бір шал бір өгіз қойыпты өзіңіз суда жылқыдан мықты болады екен әрі қорықпайды екен содан қойшы ша әлгі шал шылбырымнан алып ар жаққа тартсын шабдар атқа да өзі де кәдімгідей ес болды олар аман есен өттік ар жақта бір милиция тұр жөн сұрастық аңқау басым аты жөнімді ауылымды айтып берейін анарбайдың үстінен арызбен келе жатқаныңды айттың ба жоқ абырой болғанда оны айтқан жоқпын ә лепірбайды құртқан қудың бірімін де көзіңе көк шыбын деп ол бірден кәріне мінді менің жүрегім зу ете түсті малмандай су күйімде ауылнай қалып келсін әлгі жерде өтірікті соқсын келіп бұл қашқын аудан іздеу салып жүрген адам жабу керек мөріңізді басыңыз деп ауылнайдың алдына бір қағаз тастай салып мөр соқтырып яғни пышағын қайрап жүрген мұның атын кек алу дейді құдайдың өзі айдап келген соң аясын ба анарбай бауырына қосылып ол ауылда да лаң салып жатқан көрінеді қоспанбет ағаңды да өзің секілді кісендеп саған, деді ақылжан бұларды тәртіпке шақырамыз деп жүргенде олар бізді шетімізден қамап үлгерген екен ғой сендер қағазбен аламыз деп жүргенде, олар күшке -гүшкен. Сен көшкенсенйты ы үкіметке бір табан жақынсың ғой ай жоқ шәй жоқ адамдарды қамай беруге мииияныңаыы бар ма? Ауылнай қылмысты деп келісімін берсе мөр басса аысы бар қасқаба сонда жұртты қыады десеңші дұрысында қашқаны я, ұрлағаны ия біреуге асыра зәбір көрсеткені дәлелдену керек сонда ғана ауылнайдың келісім беруге хақысы бар ал өзіңе басыпты, сонда дәлелденгені ме Сен қашқынсың ба әрине ол жала яғни жала жабу оп деген сөз мөр басылды бітті әңгіме мөркімнің қолында сонда мөрменің наганның желігі талайымыздың түбімізге жетеді Бәр адамына байланысты ғой наркокі иә yeah, иә yeah, деді нарғасы жиеннің айтқанымен келісіп Адамына адамына адамдарыны ақымақтары басып бара жатса қайтесің зұлымдық алдымен қимылдайды есіңде болсын сол үшін де зұлымдық өмір көрген нағашысы орынды айтты осы сөзді лепірбайды тәубасына келдірдік деп жүргенде қалай қалай айналып келіп соғады зұлымдық қақпандардың қалай қалай құрылғанын білмей де қалады екенсің өш алумен кек алумен кете берсе оның ақыры не болады ақылжан өзін бір тұңғиық айдынға күм деп түсіп кеткендей сезінді қалт қолт еткен қайғыны қай жерден алып шығар екен дауылдар соғып төңкіріп тастап жүре ме кездесіп сүйреп алып шыға ма өгіз екеш өгіз де басқаннан өткенде ес болып еді мына өмір басқаннан да тасқынды да айдынды болды ғой басқаның ең болмаса арғы жағалауы көрініп тұрады ал өмір мұитының көз жетпейді мынау анарбай лепірбай дегендерден өкпелеп жүрген сүзеген молдасы көшілгер екен ау солқылдаған көк шыбығы саба оқымайтындарға ғана ойналатын яғни мақсат бар онда ал мыналар не істеп не қойған өздері де білмейді жараған кезде бәрін шайнап тастайтын бура секілді алды артына қарамай ауыздарынан тек көбіктерін шаша береді сұмдық ау дінге қарсы күрес деп ораза аузын бекіткендерді алып соғып екі ұртына тары құйғанды да көрді не сонда өзгені қайдам осындай әбестіктер өз басына сыймайды заманың түлкі болса тазы болып шал яғни ығына кете бер сонда бұған анарбайлар құсап қараңғы халыққа қоқаңдай беру керек пе жоқ кеңес өкіметі мұның түсінігінше өзгеше болуға тиіс жарлы жақыбайға көмектесу қажет екен яғни бәрі мейірімге құрылу керек анау балжан әжесі мынау нарғазы нағашысы шешесі дәмеліні жұрт не үшін жақсы көреді мейірімі адамға деген қайрым үшін анасын бүкіл ажа олды жақсы көретіндіктен дүлдүл -дүл тәте дейді кешегі бәтима да махаббат сапарына кетіп бара жатып дүлдүл тәтесіне ауылға қайтсын деген жоқ па мейірім оралсын деп аманат еткені ғой бүкіл қарыс ауылын ұйытып отырған бір біріне деген мейірім ал осы мейірім бүкіл қоғамда орнықса ше кеңес өкіметінің мақсаты сол шығар ау тегі қанауды жою білім беру әйел теңдігін орнату жөніндегі ниеттер қандай игі ниеттер жо осы ниеттерді бұрмалаушылар бар мұның анарбайларға қарсы болып жүргені дұрыс таңдаған бір қойған мақсат ортақ болғанмен соған жетудің жолы екі басқа тоқпақтап қырып жойып қорқытып үркітіп жетпекші бұл болса түсіндіріп иландырып жұртты имандай ұйтқысы келеді қорққан адамға тамақ та батпайды су да сіңбейді әкіреңдей бар бар ма ал халықты ашынтып істеген істе не береке бар. бұлар аудан орталығына кіргенде әлдебір абыр сабырлықты байқады ілгерінде кейінді салт көбісі милиция киімін киген бұл не әбігер деді нарғазы шеткі үйдің қасына тоқтап осында ауданымыздың хатшысын астыртын өлтіріп кетіпті тәркіленген ірі байлардың үрім бұтағы дейді оны жасаған жоғарыдан алматыдан дәулер келіпті сосын әбігерленбегенде қайтеді кел деген дәу кім екен аты жөнін білмедіңіз бе е қайдам әйтеуір бір мықты дейді нарғазының басында жүсіп емес пе екен деген бір ой жылт ете қалды не де болса өздерін үлкен бір оқиғаның үстінен шыққандай сезді ат басын қайда тіреу керек есіне балжан шешесінің немере інісі түсті осында тері терсек жинайды депестші еді соңғы көрген шешесінің жылында ертедегідей ат шаптырып аймақ жинаған ас болған жоқ уақыт орай жақын ағайындарды ғана шақырып малын сойып құран оқытты да қойды көпке дейін балжандай анаға дұрыстап ас бере алмағанына нарғазы күйзеліп те жүрді бәрі ескіліктің қалдығы деп атой салып жүрген әкімдер кім білет бірдеңеге ұшыратып жүре ме өзін тәркілеп шүкір. оның үстіне жанғазы ауылнайлығынан қорқып апамның аруағы кешірер мынау опалаң топалаң заманда тұра тұрайық жайғаны өткізейік деген болатын нарғазының ең соңғы көрген үлкен асы бәсібектің әкесінің асы бәсібектей атақтының өзі атаусыз қалғанда мұның шешесінікі шүкірлік қой мына іздеп келе жатқан немере інісі сонда әдейілеп келген болатын еті тірі жұғымды жігіт кел, -кел Андарбай себеп көрінгеншаырыпкетк келе жатыр. сепалақандай аудан орталығында бірін бірі білмейтін не бар өзеннің ар жағында көпірден өту керек болар есіне ақсудың көпірі баяғы құдайторықарғитын үлкен қасында. қасындаиіаты соған қарай тартты Өзім біткен биыл құтырып кеткен бе бұл да аузы мұрны шығып тасулы екен әуелі көпірді қисайтып кетіпті алдарынан мылтық асынған адам шықты да көпірден өтуге болмайды құлайын деп тұр деді енді қайдан өтеміз мылтықты жоғар жақты көрсетті жұрт сонау жайдақтау жерден жалдап өтіп жатыр жұрттың істеген бұлар да істеді нарғазы мен ақылжан келгенде шешесінің немере інісі үйде болып шықты жапар елпілдеп қарсы алып аттан түсірді шағын ауласы шағын екі бөлмесі бар екен ауласының бір бұрышында төрт дөңгелекті арба оның ар жағында кірелеп жиып қойған қойдың кепкен терілері құайторыменшабдырат пысқырып үрккісі келіп еді үй иесі оларды қақпаның сыртындағы ақа байлады қысқаша амандықтан ауыл аймақтың жайын сұрасқаннан кейін нарғазы мынау үлкен әбігердің жайын сұрадыерас қазір жарты сағаттан кейін сол хатшыны жерлеуге арналған митинг боладқысақтың сыртында үй иесі батыс жақты көрсетті жұрт жан жақтан ағылып бара жатыр екен аттысы жаяулысы тіпті түйелісі де бар метенгісі немене кәдімгі жиын жиналыс Өргін адамға да жиналыс ашама? Үйесі де да күліп жіберді солай болған ғой бұл енді төтінші өлім емес пе сонда қалай өлгін. кеңсесінде отырғанда милиция киімін кейіп келген біреу атып кеткен Сұмдығай, ай ұнайда сұмдық болады екен анада ғана отырықшылдыққа көшу жөніндегі сөзін тыңдап едім жиналыста деді ақылжан бір байсалды орнықты кісі секілді көрініп еді кенет ойға қалды мынау үлкен машақатпен алып келе жатқан арызын енді кім тыңдайды аырмай мына анарбайдың періштесінің кереметі ай басқанның су жолдан бір бұрып әкетсе енді міне хатшының өліміне тап болып тұр ойын жоғарыдан келген кім екен деген нағашысының сөзі бөліп жіберді аты есімде жоқ әкесінің аты берген көрінеді деді үй иесі қуанғанынан нарғасы орнынан атып тұра жаздады жүсіп емес пе өзі әйтеір бір дөкей дейді нарғазы да ақылжан да қуаныштарын жасыра алмады қой бәрін қой, бізде сонда барайық кісі өлгендегі жиналыс қалай болар екен соны көрейік соңғы сөзін нарғазы сәл кекесінділеу айтты күні түні жиналыстан көз аша алмай жүрміз ғой мұндай жиналысқа да барайыққ жиналыс, жиналыс жиналғанда жұрттың пікірін тыңдаса бір сірә жоқ келген өкіл сөйлейді сөздердің соңы қорқыту үркіту тіпті түсінбеген сұрағысы келгенді айғайле басып тастайды әйтеуір қоғаша жапырылып қол көтеру деген бірдеңе шықты көтермесең тағы бәле кеңес өкіметіне қарсысың деп тарпа бас салады қорыққанынан сен қазір атыласың десе де қол көтере беретін мәңгүрттер де көбейді енді мына өлікке арналған жиналыста не болар екен үй жаяу нарғазы мен ақылжан аттарына мініп жиналыс болатын жаққа беттеді біреу жылап жүрсе біреу әуестікпен ортада төмбешіктің үстінде тұрған табытқа мойындарын созып созып қарайды табытты қызыл матамен қаптапты өліктің бетінде қызыл матамен жауып қойыпты шодырмен араласып жүргенде орыстардың бірді екілі өлік жөнелткенін көрген оларды табытқа салып көмгенді бірақ табыттар құр қарағай тақтайдан болушы еді ал мына табытты қызылдап тастапты сұмдық мұсылманның баласын табытқа салғанды кім көрген ол дүниеге барған не дейді байғұсты осы бастан тозаққа жіберу деген сөз ғой әлдекімдер осылай күңкілдесіп жүр іштей нарғасы да солардың жағында секілді бірақ әлдебір тентек пікір бүйірінен түрткілейді өлгеннен соң табытыне не бәрібір емес пе әйтеуір жер қойнына барасың бұл дүниеде отқа күйіп суға түсіп жинаған мүлкіңнен оң кезі ақыретті ғана бұйыртатын мұсылманшадан гөрі осы да дұрыс шығар бұл пікірін сүзеген молда естісе ғой кәпір кәпір деп боғын шақтасын. бірақ оның күні де қазір мүшкіл ау намазды жасырып оқиды оразаны ұрлап ұстайды алласын да айналасына қарап айтады лепірбай секілділер алалағанды да жауып тастауға әзір анарбайдың қарамағында болмағанына шүкір дін десе тұла бойы тітіреніп молдалардың көп әбестігін бұрын өзі мазақ қылатын еді қазір оларға кәдімгідей жаны ашиды сүтке тиген күшіктей етті ғой сорлылар жаназа шығармаса жиналған жерде күңгірентіп құран оқып отырмаса несі ән қалды молдадақолнсе молда қандайқлдатар дкүмістей сұлу сақалы ақ сәлдесі әдемі тігілген қара барқыт шапаны бәрі бәрі жарасып тұрар еді ауқ оқшау, оқшау сазды үнімен жұртты ұйтып жіберер еді молда шығарған жаназаға қатысқаны бар бір бөлек дүниеге кіріп өзі де ол дүниені аралап шыққандай сезінген құрысын содан қайтып жаназаға кірген емес дініңіздің де сиқыры бар сиқыры болмаса осынау ғаламның тең жартысы мұхамбеттің үметі бола солай дейді ғой рас болса ол байғұстар енді жаназаға да қашқақтап бармайды қорқады естіген құлақта жазық жоқ бір өлікке жаназа шығаратын жан табылмапты дейді сасқан жұрт ауыл сыртынан өтетін жолға қарауыл қойып көлденең өткен көк аттының алдын тосыпты сонда айтатындар оу ағайын жаназа шығара білесің бе ауылымызда бір ағайынымыз өліп көме алмай отырмыз тұсына не байладыңдар деп сұрапты қуақы біреу. Бір ала байтал екі қой, біле біреупті әлгі жолаушы жол күткен пенде қуғанынан аулына таптым таптым деп айғайлап шауып келіпті сонда орта жолдан табылған олжа молданың шығарған намаз екен дейді ұзыныңнан жатыпсың көлденеңнен қатыпсың ел сандалып жүргенде сен ақылды тауыпсың екі қой саған ала байтал маған оны жаназа есіне түскен сайын күлетін нарғас өлеңді жерде өгіз семіреді өлікті жерде молда семіреді деп ол байғұстарды келемеждеп жүргенде енді зар болдық ау бостандық бостандық дегенде бұл молдаларға жатпай ма екен да адам бой. Әуелі меккеге барып қажы болғандардың біразы тәркілеуге түсіп ит жеккенге кетті седі өздері де енді мына метенге өткізу жаңаша шығарылатын жаназа болғаны ма? нарғазының ойын салдырлап келе жатқан арбаның даусы бұзып жіберді қосат ат жеккен жеңіл арба бұған дейінгі көріп жүрген арбалардан өзгеше артында о, арқа сүйір жасаған көшір отыратын алдыңғы жағы да биік оқтаудай жарқыраған екі бозат ат желіспен ғана келе жатыр. нарғазының көзіне оттай басылдыіжұртың бәрі келе жатқан жаққа жабырла қарады нарғазы шабдардың үстінде ентелей қарап тұрған ақылжанды бүйірден түртіп қалды жүсіп әлгі арбаның артында тағы екі жеңіл арба келеді әйелдер мен бала шаға мінген секілді соның біреуіне құлақ тұндырған зарлы үн шықты құлыным ау құлыным ау қыршың кеткен құынымау шешесі болу керек басында қара шәлі екі бүйірін таянып арбаның үстінен құлап түсе жаздап отыр екі жағынан қолтықтаған екі жігіт бұл зарлы үнді естігенде жұрттың бәрі тұншығып сала берді нарғазы да ақылжан да сезімдеріне ерік берді Анан әрең деп уатып келгендер жиналысты ашуға ыңғайланды нарғазының пайымдауынша жүзіп бұрынғыдан жүдеген тіпті қартаң тартқан секілді суағарындағы мұрты тіптік денесі ойлы көзі ғана қалтынды. өзі мініп келген арбаның үстіне шықты қисық жағалы сары жібек көйлегінің тамақ түймесін ағытып даусын кенеді сәл үнсіздіктен кейін егін тіктеу көтеріп жиналған қалың жұртқа мұңлы көзін Қадірлі жолдастар ағайын туғандар бауырлар сіздер мен біздер азалы жиынға келіп тұрмыз жаңа өмір жолындағы абзал күрескерді аяулы азаматты тап жаулары қыршыннан қиып кетті олар енді осындай жолға көшті революция төңкеріс шығынсыз болмайды бірақ мына өте өкінішті қаза оқыс өлім майдансыз бейбіт күндегі мұндай әрекет кеңес өкіметінің жауы әлі көп екенін дәлелдейді ашық жаудан жасырын жау жаман қадірлі досымыз қайсар большевик үмбет мәмбетовтың алға қойған мақсаты үлкен еді ол өзінің ғұмырын еңбекшілерге бақытты өмір орнатуға арнаған болатын біздің жауларымыз енді осындай өмірлерге қастандық жасауға көшті ардақты анамыз үмбеттің ағайын туғандары қайғыларыңызға ортақтаса отырып алматы облыстық партия комитетінің атқару комитетінің атынан қайғыра көңіл айтамыз өмбет ұлы мақсат жолында қаза тапты ол бізбен мәңгі бірге ол секілді большевиктердің жарқын бейнесі еш уақытта ұмытылмайды ол жер қойнына кетіп бара жатқанмен жер бетіндегі асыл арманына басқалар жетеді ұрпақ бақыт үшін құрбан болғандардың ғұмырын үзілді деуге болмайды ол жалғаса бермек ертеңгі бақытты тұрмыстан сол өмірлердің өтеуін көреміз бірақ бұл өлім бізді сақтыққа мейлінше сақтыққа шақырады сырты жылтырап іші мүңкіген жаулар әлі бар арамызда Тап жаулар дейміз оларды бауырым үмбет Жібермейміз. Артың бақыт бағы болсын қайтейік қыршын кеттің бақыл бол жұрт жылап тұр әйелдер жағы сыңсып кетті Қолынып, құлыным деп анасының ышқынған дауыс шықты ендігі сөз көрші сарқан ауданының бірінші хатшысы федор афанасьевич белезеровкеберіледі жүсіп айналасына қарап арбаға федордың шығуын күтті Нарғызы байқамапты ол өзінен таяқ тастам жерде ғана тұр екен қолына бет алып көзін бір сүртті де арбаға шықты арбаның үстінде тіпті ірі көрінді қымбатты достар деп ол таза қазақша бастады жұрт елең ете қалды мынау қайтедей дегендей кейбіреулер тіпті оған тесіліп қалыпты жиналғандардың назарын тағы да аударғысы келгендей ол біраз үнсіз тұрды әлде аузына сөз түспеді ме маған сөйлеу өте қиын болып тұр үмбет туған інімдей болып кетіп еді екеуміз мәскеуде төрт жыл бірге оқыдық ол алғыр еді зерек еді мынау жаңа өмірге сондай құштар еді көп көп жақсы жоспарлары болатын өлкесін қазақ жерін гүлденген күйінде көргісі келетін лағнет жау болған кезеген оғын өз халқының аса бір үміт күтер перзентіне кезеген білді екен бірақ жаудың аты жау ғой оның көзін өшпенділік шелі қаптап түк көрсетпейді үмбет өзінің қазасымен бізге жұмыла түсіңдер көздеген мақсатқа адал болыңдар деп кеткендей қадірлі ана деді федор бұған соң екінші арбада әрең отырған марқұмның шешесіне қарап үмбеттің орнын сіз үшін ешкім толтыра алмайды бірақ ендігі балаларыңыз мына тұрған біздер аман болайық мынау жаңа өмір аман болсын жаулардың сағын сындырып көзін қызықтыратын ұлдар өсіру үшін мына сіздер аналар аман болыңыздар аяулы бауырым өмірің қысқа бол барманды кеттің амал не торқа болсын шодыр жұртты тіпті тебірентіп жіберді жүсіп екеуі арбадан түсіп үмбеттің анасына қарай беттеді құлындарым ау бәрің де аман болыңдар деп зарлады ол кісі екі қолтығынан алған жүсіп пен шодырға ең болмаса мұсылманшалап жерлеуге болмай ма деп жасты өзімен мұңая қарады апа үмбет партия мүшесі большевик бұл арада әңгіме кәпіршілігінде мұсылманшылығында емес жаңа тәртіппен кеңес өкіметінің тәртібімен жерлемекпіз анау қызыл мата кеңес өкіметінің туының түсі мейідерің қарақтарым өлгеннен соң ескі тәртібіне жаңа тәртібіне әлгі зұлымды атқан зұлымды таптыңдар ма ана қайтадан таңырап қоя берді табамыз міндетті түрде табамыз апа деді жүсіп нем тапсырма бердім осы кезде шодырдың көзі қабірге топырақ салып жатқан нарғазға түсті мүсінді мол мен мұдаап тұр ол мұнда қайдан жүр Соны бөрлі ауданнан әдей келгені ме жаңа ғана үйілі топырақ үстінде тұрған табыттың жоқ болғанын көріп ана қайтадан дауыс салды оны қостап зарлаған үндер тіпті күшейіп кетті қабырға дене түсер осы бір сәт аурай. ай мүлде үзіліп адамның өлгеніне шынымен көзің жеткендей болады ащы дауыстардың шығатыны да сондықтан болса керек шыңғырып бала жылап інгендей ана боздап аза бойын қаза болады алпыс екі тамырыңның бәріне ине тығып қаныңды сорып алғандай бойың мұздап кетеді шеке тамырың солқылдап ауа жетпейді жүрегің қысылады Осында күйде тұрған жүсіпке шодыр нарғазы осында жүр деді келгенде бірден көрдім неғып жүр екен олардың мен білсем ауданы басқа емес Олардың тұрған жері енді бөрлі ауданына қарайды бізге осында жолқсында менің де көрмегеніме екінші жыл қабірдің топырағы едәуір үйіліп қалғанда жүсіп пен шодыр да үшкүректен топырақ салды оларға тұрған жұрттың назар түсті. қазір мылтықтан салют берлет аттар үркіп жүрмесін деп айғайлады біреу Солағы екен бірнеше дүркін оқ атылды алдымен арбада тұрған екі ақбоз ала бірақ көшір жібермей ұстап қалды құйторы меншат бір бір жұынып алды. жұрт улап шулап үйді үйіне тарасықанда ақсу қыстағының батыс жағында жападан жалғыз жас қабір жатты ақылжан әлденеше рет бұрылып қарады оған ішінде бір кек түйін тартқан секілді құлағында ананың зары өз шешесі дәмелінің дауысына ұқсап кетті тұла бойы дір етті көзімен мана ғана мінген арбаны іздеді мынау төңірек түгел күңіренгендей болып кетті аспан түнеріп күн бұлт астына тығылыпты бұлар түскен үйіне жеткенше жауын төгіп төгіп жіберді жаңа ғана жер қойнына берген азаматты табиғат та жоқтағандай болып кетті ме қалай нарғазы ақылжанды ертіп аупарткомның үйіне келгенде жұрт жиналыстан жаңа тараған екен топ топ болып шығып жатты бірінші хатшының қабылдау бөлмесінде отырған жас қыз сіздің аты жөніңіз кім деді нарғазы мына жігіттің аты ақылжан әкелеріңіздің аты бұл күнде әкеңді қанжығаңа байлап жүрмесең болмайтын болған ба деп күлді нарғазы тұрғанбек сенің әкеңнің аты Малбай ғой есбергенов жолда сіздерді күтіп отыр қазір қос бұрымын арқасына лақтырып тастап жас қыз есігі жабық бөлмеге кіріп кетті нарқасы ақылжанға қарап бармағын көрсетті ақыр қыз таңдап жүрсің мынаны көр дегендей бөлмеден шыққанда қыздың көзі ақылжанның көзімен кездесіп қалды тұп тұнық жанарын дереу жалт бұрды да кіріңіздер деді ақылжан жағасын түзеп үстіндегі кеңірдек барқыт костюмінің қалтасын түзеді қыздың алдында сәнденгені ме әлде ішке кіруге жиналғаны ма ол жағын өзі де білмейді жаңағы өзі сұқтанғандай мұның сыртынан да қыз көз алмай қарап тұрған сияқты нағашысының соңынан ілесіп ішке кіріп кетті алдымен жүсіппен содан кейін шодырмен құшақтасты нарғаы ақылжан ол кісілерге басын изеп ибалы сәлем берді ал нәке қал қалай үй іші аул аймақ аман б зейнеп жеңге қуатты әі де азаматтың қайғылы қазасына тап болғанымыз жанға батып тұр кешегі анасының зары әлі құлағымда оның қасында біздікі әншейін ғой жүсіп біраз үнсіз отырып қалды да мына жас жігіт кім деді ақылжанға қарап бұл баяғы өзіңіздің отырған жеріңізге аунатқан жиенім ғой бәрекелді дәу жігіт болыпты ғой нағашысына тартса тегін болмас кәне дұрыстап танысайық қолыңды кел». ақылжан ұяла алға ұмтылды берді шодыр де таныс бол деді ақылжан одан сайын қыздарды қолын берді нәке көрген жерде көңіл айт дейді ғой қазақ балжан шешеміздің арты қайырлы болсын рамет жүке мына федор афанасьевич ат қойып барптығойед мәз болып күлді ақылжан сыпайы ғана еу тартты ол бір естен кетпес дүние болды біздің ауыл жыр етіп айтып жүр ескі дос өле өлгенше ұмытпайтын кесек іс жасады орыс тұрғай қазақтың өзі ат қоюды ұмытып бара жатқанда неге ұмытады ол халықтың салты федор афанасьевич ең алдымен халықтың салтын сыйлаған халықтың салты дейсіз жүкі, соның бәрін ескіліктің қалдығы деп қырып бара жатқан жоқ па Кім? жүсіптің дауысы қатқылдау шықты Ақылжаның ақылжанның деген деен бар. ол үшін молда да өлікке көңіл айту да әуелі киіз үйдің туырлығы да ескіліктің қалдығы. не дейді? жүсіп шодырға қарады шодыр күліп небір кереметтерді мен де естідім көрдім о жүсіп есбергенои мына жергілікті жерде қиын бір жағынан шынайы тап жауларының қаскөйлігі өтіп бара жатса бір жағынан қараңғылықтың надандықтың қаскөйлігі өтіп барады сғысына не істеріңді білмей кейде дал боласың осында бізді айдап әкелген сол надандықтың қас қаскөйлігі деді нарғаы иә сонда қалай, жүсіп те шодыр да ынта қоя тыңдады нарғазы ақылжанға бәрін бастан айтқызды өзі жиеніне сынай қарап отырды қалай жеткізеі екен жоқ әдемі рет ретімен саспай салбырамай жақсы айтып шықты ол арыздарың қайда міне деп ақылжан төс қалтасынан төрт бүктелген қағазды суырып алды жүзіп мұқият оқып шықты. Хаттың соңында іздерін шып шодырға көрсетті міне надандықтың символы деді ашу шақырып осы бармақтың іздерін көрген сайын өкпе қолқам суырылып кете жаздайды бота табан іздер анау шөлде маңып жүрген түйелердей жуас бірақ шыдамды аңқау халқымызды көз алдыма келтіреді қаскөйлер оның осы жуастығын аңқаулығын пайдаланып ақ жатыр е федор афанасьевич нам предстоит нарғазы да ақылжан да предстоит деген сөзді түсінген жоқ шодырдың бас ізей бергеніне қарағанда аса бір мәнді нәрсе айтқан секілді мына хатты кім жазды деді жүсіп жұлып алғандай ақылжанға қарап өзім жаздым жазылғаны дұрыс болмаған ба нарғазы да үдірее қарап қалды жоқ молодец жақсы жазғансың көрініс тұр көз алдымда ауылнайының бейнесі тұр ол ауылда әзірге айтын осы жалғыз ақылжан сосын бір мұғалім ғана деді нарғазы мақтаныңқырап сол жалғыз болғандықтар қинайды ғой бұл сөзін жүсіп мән бере созыңқырап айтты айтпақшы дүлдүл тәтеміздің халі қалай қалай болушы еді анарбайдың кесірінен көзінің ағы мен қарасы ақыл жанын жоғалтып қанжылап отырған шығар дүлдүл -дүл кім дегендей шодыр аңырап қалды оны сезе қойған жүсіп кәдімгі тетя даша ше окоптағы солдаттар дәмел апайды даша десе бүкіл ажаулы дүлдүл тәте дейді екен оны маған бәтим айтты неге олай дейтіндерін де түсіндірді қандай тамашат деді шодыр таңданып дәмел оған лайық сүйіктілерге осындай сүйіктілерге осындай сүйкімді аттар қоды қазақ сөзін үзіп алды да терезеден алысқа қарады Ақыласы кешегі осы кабинеттің иесін жерлеген жақты, өмір үшпей үмбет өлгенмен бүгін міне оның бөлмесінде өзге жайлы өмір жайлы әңгіме адамдардың кім екені тегін қиын сәттерде көрінеді ау осы деді шодыр содан соң мысалы дәмелін алыңыз. сонау черкеш қорғанысы күндері жай ғана қарапайым әйел солдаттарға қаншама сүйеу болды оқ астында жүріп сусын тасыды мылтық ұстамағанымен оған бергісіз қызмет етті аж ауылына келіп майданға мал жиғаны ше менің көз алдымнан кетпейтіні қоспанбеттің бақсы болған ойына қайдан келді екен ой не бір тәсілдер қолданылды ғой женіс үшін шешесі жөндігі әңгімеге ақылжан ықыластана қалды еміс еміс мен, тап мәнді деп білмейтін Ол кезде тіпті жас қой алтыда ма жетіде ме бірақ оған мән беріп жүрген қазір әкесі де шешесі де жоқ сіз дәмелін айтасыз ол қорғаныстағы бүкіл тұрғанбек әулетінің ісін қалай ұмытуға болады Екінісімен мына нәкең қаншама жәрдем берді бұлар нағыз партизандарша қимыл көрсетті кеңес өкіметіне адалдық деп соны айту керек оны қазір кім біліп жатыр анау лепірбайлар анарбайлар кеңес өкіметіне өздерінен адал ешкім жоқ деп есептейді деп күрсінді тарих адалдықты да зұлымдықты да ұмытпайды қазір шөп шаламында судың тұнық лайында әкетіп бара жатқан ағын секілді заман ғой бәрі сүзіледі тазарады оры орнына келеді ол сүзіліп біткенше біздің де сүйегіміз қурайтын шығар деді нарғазы өз ойының уысынан шыға алмай отырған жүсіпке екеуінің көздері кездесіп қалды. Уақытта адастырмас азаматтық қазық керек. Ол әке сізде емес бүкіл тұрған тұрғанбек әулетнде мына жас де бар дер едім оны мен мына хатынан көріп отырмын әділетсіздікке озбырлыққа деген жас жүректің айбары айғайы бұл керек десеңіз тұқымдарыңызды қуадаған өрлік анау балжан шешейдің ақ сүтімен келген өрлік әділдік жолындағы өрлік мына сөзді жақсы айттыңыз ау жүке деді шодыр қуанып біздің айтуымызда мін жоғау бірақ халық ісімізге қарайды ғой ал ол істі жасап жатқан анауйасулы жерден шөл қайдасы жазық жерден орға қайдасы оны жұрт қалай деп ұғуы керек аузында кеңес өкіметінің партияның ұраны ал әрекеті бүкіл табиғатына қарама қарсы не болды сондаі шодыр да ой құшағына енгендей сыңай танытып көз жүре түзеледі дейді ғой бірақ қазақ оны жайлаудан қыстауға қыстаудан жайлауға сабылған кезінде айтқан ғой ал қоғам көшіне мынау жаңа заман көшіне осы сөз ме Келгенде қандай деді шодыр жігерлене менің түсінігімде бұл сөзде тұрмыстық қана емес философиялық мән бар қимыл бар ғой жүру деген ілгерілеу деген сөз түзіле отырып ілгерілейді деседағы көштің бір түйесі ауыса оны қайта түзерсің ау қоғамның түйесі ауса оны аласың ба сіз жүсіп есбергенови тіпті тереңдеп кеттіңіз сізбен әспала қызық өзі мен шынымды айтам үлкен ләззат аламын федор афанасьевич пәлспа екеумізге мына кісілерді ұмыттырып жіберіп жүрмесін нағыз пәлсапа өмірдің өзінде қне нақты іс жайында сөйлесейік мен шынымды айтсам деді жүсіп сол ажа ауылына барғым келіп отыр бәрін көзіммен көруім керек иә қалай бармайсыз міндетті түрде баруымыз керек сіз күйеусіз ғой ол ауылға қыз алғанды білесіз оның үстіне айыбыңыз бар алып қашып кеткенсіз шодыр өзіне тән жарқындықтан рахаттанып күлді бәрі қосыла күлді. Е, е, бару. бір жағы аманаты үйге кіргізбей жүрер біздің қарындастан ол шыға қоймас деді нағасы бәтимаден үлкен айнаның сынығындай сол ауылдың пәктігін көрім. бұл сөзді жүсіп шодырға қарап айтты жаман қызымызды береміз бе ең бір сұлуымызды қағып кеттіңіз с причитается деп федор афанасьевич әңгіме арнасын тағы қалжыңға бұрды үзілген ойын айта алмай қалғандай жүзіп қайта сөз жалғады сол пәктікті енді мына хаттан көріп отырмын бір қоспасы жоқ сияқты сіз менмен -мен бірге барасыз ауданыңыз бөлек мен ол бұрмалаушылықты көру де артық емес федор афанасьевич тіпті жақсы болды ғой деп қуанып кетті нарғасы онда сіздер бірер сағат уақыттан кейін дайын болыңыздар мен мұндағы шаруамен біраз айналсайын қаза болған хатшының орнына кімді қоямыз оны шешу керек және үмбеттің үйіне кіріп шығуым да жөн сияқты арбамен төтеөте алмайсыздар басқан тасып жатыр деді нарғасы сарқан арқылы кетерміз сол жағын мына федор афанасьевичке біздегі көпір әзір аман жөн шығар жас кезінде бір көргенде есінде мықтап қалған мынау адамдар ақылжанға бұл жол тіпті қатты әсер етті айналдырған бір жарым сағаттың ішінде үлкен бір мектептен өткендей болды бәсе бәсе жаңа өкіметтің тірегі анарбайлар емес осындай адамдар болса керек еді бұарға өстіпті аласа ойлайды ау. Пәға олдың пәк ауылдың пәккөңіл едіау әкелген хатын бәтим тәтесіне де риза секілді азаматтық қазық қоғамның түйесі деген сөздер қандай әдемі. қарапайым сөзбен қандай ойларды миына құйып тастады көштің түйесі ауғанда жұрттың түйесі ауыса бүкіл ел жаңа өздер айтқан партия әуре болады ғой большевиктер партиясы оның қатарына кімдер алынуға тиіс әй өзі әлі лайық емес шығар лайық болса осы көрген адамдар ғана лайық шығар әрине мұның білуінше ол адамдар партиясы білімділер партиясы партия атынан сөйлеу үшін жаңағыдай ойлы болу керек әсәп пәл пәлсәпә керек айнаның сынығындай бәтиманың бейнесінен ауылдың бейнесі пәктігін көрем деді сол теңеуін өздеріне қарай бұрса осы екеуінің бейнесінен партияның кеңес үкіметінің бейнесін көруге бола ма боа ау бір пасық бұларға да оқ кезеп жүрмекен. екен көз алдына үмбеттің қабірі кешеген митинг келді жүрегі зу ете аулақ аула, мынау жаман ой қайдан келіп еді мұндай адамдар аман болғаны жақсы нарғазы нағашысының осылармен жалғасып жатқан рухани жібін іздегендей иә ең алдымен ол жіп шодырмен достықта емес пе екеуін табыстырған сол күнге рахмет тамыр деп жүріп үлкен дос болып кетті Мәскедегі оқу шодырды қалай биіктетіп жіберген ойлау айдыны тіптен кеңген ай, қазақшасы кісі қызғарлығау. ау мен орысшаны сондай білсем о онда анарбайдың табанында жүріп нем бар мына жүрмеймін бе жаман малбайдың баласын қара деп жұрт күн күндеп әрі қызға қарап тұрар еді па шырқын онда жаңағы бөлменің алдында отырған қыз екі көзі жаутаңдап айтқанына көнер ау өзі жаман емес секілді. Қара басып қалмағымды ұмытып ұмыыпақылжан жолдас бас кіңізед үні нәсік. өзі де бір түрлі ойна қайтты, сөздерді. Ұмытылған қалпағыма рахмет, қара басып ойна ты ұмылғанпәі жасағандай болдым ар жағымнан пеш бойын бір түрлі неге қызарып кетті ауыл қыздарына қораздан жүргенімде мынаның алдында сасып аласарып қалған жоқпын ба ақылжан жолдас дейді бірақ қазірге үйреншікті сөз ғой бұл сөзді қоспаса кімнің де болса аузының дәмі кірмей тұратын секілді жоқ алматыдан келген апкомның хатшысына тегін адамның кірмейтін ол жақсы білетін болар менің нағашыма жан торсық болып келгенімді қайдан білсін? іп күліп жіберді неге күлесің деді нарғазы жиеніне ақылжан қысылып қалды құлағына дейін қызарып жай Анарбайдың бір қылығы есіме түсіп тұрған деді жоқ есік алдында қыз жүрегіңе от тастап жіберді ме ақылжан мойындағандай сылқ сылқ күлді жаман қыз емес на ей тұзағына түсіп қалыпсың ғой не болса да екі есеп бір есеп бар шаруаны осы жолы бірақ бітіріп құда түсе кетейін бе қазір құдайға шүкір қалың мал сұрамайды ғой қабаттастырып алдымен бір шаруаны бітірейікте деді ақылжан қалжыңдап бір аштықтың бір тоқтығы бір байдың бір жоқтығы деген жүсіп пен шодырды берген құдай бізді өлтіре ме айтты ғой жаңа бұрмалау деп анарбайдікі бұрмалау болып шықты әй менің жүрегім қателеспейді ау әттең ерте туып оқи алмай қалдым әйтпесе нағашысы әнеу жолда келе жатқандай емес біртүрлі жоталанып көңілді сөйлейді манағы екеуінің қосарлана бүкіл әулетін мақтағанын да көтеріп тастаса керек тұрғанбек әулетіне түгел ризашылық білдірді ғой ал ол әулет, әулі, бе деп зәресі кетті бәсібек бай осындай адамдармен байланысты болғанда аман қалатын ба ең болмаса түрмеге жаппас па еді анау азамат үмбеттің шешесіне қатты жаным ашып тұр деді нарғаз жылып алғандай мыналардан үйіне кіріп шығып жөнімді айтып танысып қырқына ма жыына ма соятын бір қарасын мойныма алып кетсем деп тұрмын анасының зары әлі құлағымда бұл қу дүние кімге жолдас болар дейсің ақылжан ойланып қалды нағашысының осындай оқыс әрекеттері кейде өзінің алдынан жақсылық болып оралады Сонау жылдары жүсіпті қонаққа шақырмаса жақсылап таныспаса екі рет қиын жағдайдан алып шығар ма еді таныстықтың аты таныстық және қандай адамдармен онда да бір ішкі есеппен емес аңғай келіп жатады ондай сәтте бұл кісі де тайсалмай белден бір ақ басады манағы азаматтық қазық дегеннің осындай әрекетке қатысы жоқ па азаматтық жүрекпен жасалған әрекет, азаматтық алтын қазық болып қағылмай ма өзі қуанып кетті мынау ойы қандай жақсы еді сосын үмбеттен бала қалса сенмен төс түйістіріп тамыр жасаймын арамызда болмаса да сондай азаматтың ұрпағымен жалғасқым келіп тұрған кел орны құрамайдынәртіпк мнсалты жаңа салт жақсы болмайды. Төсті достасқанда ғымыр бойы адамдардың бір біріне қарыздар болғанда тұрған не бар? нбарқакең достықтың басын осылай бастайтын сендердің мына жазған қағаздарыңнан түйіскен жалаңаш төстің күші әеқайдаартық ана шодыр екеуміз солай достасқанбыз орыстар қол алысады екен мен кел төс түйістірейік нанбасаң өзінен сұра? оның төрт қызының ортасындағы жалғыз лешасы түйдей жасты Оқыда дейд, келсе Үмбеттің үйінен ығы жығы кісі әлі арыла қоймапты осы бекеттегі ағаштан салынған ең тәуір үйді бұлар тура тапты арлы берлі кірген шыққан адамдарды жақтырмағандай сықырлап ойбай салып тұрған қақпаның сыртына аттарын байлады ішке кіргенде есігі ашық бөлмеден кешегі бозынгендей зар илеген кемпірді бірден таныды адамдар шығар деп көрісуге ағысып жол берді нарғазы қамшысын бүктеген күйі төрге барып отырды. үмбеттің шешесі де басқалар да мынау келісті қазақты бұл маңнан көрмеген секілді қасындағы ашаң жас бала жігіт те өзге дегі. Бәйіпше, қазақ халыққа да қайратқа да сын дейді атамыз ананың қайраты болмаса адамзат бұл күнге жетер ме еді тірлік бар жерде өлім бар бірақ үмбеттің қазасы осылайша оп оңай келісе салатын қаза емес сол үшін де аналық қайратыңыз керек сабыр етіңіз алдында болып азаматтың ақ жүзін көреміз бе деп келіп өлімнің үстінен шықтық қабіріне топырақ салдық тағдыр бізге оны көруге жазбады өзімен емес өлігімен тілдескенімізге өкініштіміз сырт келіп сырт кете салмайық деп әдейі соғып отырған жайымыз бар найман деген елдің осы маңдағы садыр деген руынанбыз атым нарғазы мынау мақыл жан. ағасының жиналыстардағы сан жалынды сөзін естіген екен жиырмасыншы ауылды ауылнайдың хатшысы болып істейді кешеден бері ішкен асы батпай күңіренулі Артында кімі қалды екен деп менен сұрай беред. Өз Өз көкейімнен де кетпеген осы сұраққа жауап алайын деп әдейі соқтым көзінің тірісінде азаматқа әркім дос. Көзі жоқта білдірген көңіл шын көңіл қазағымның сол қағидасын ұстанып көрсетер қызметімді анықталғалы келдім елміз ғой етекке жас тола жоқтауларыңызбен бірге жоқтатпауға тырысатын дәстүріміз де бар рұқсат етсеңіз үмбеттің қырқының я жылының ауыр салмағын өз мойныма алғалы ал келдім соған келіссеңіз болды алматыдан келген үлкен қонақ та осы үйге соқпақш. Ол ең алдымен сіздің перзеніңіздің қадірлілігі кешеге сөйлеген сөздерінен ықыластарын аңғарған боларсыз деп қайғылана ішіндегі шерді бір бұрқ еткізді арқа дейтін жердегі керей деген рудан едік қарағым айдалаға танымайтын елдің ордасына әкеп тастады да кетті енді не болдық деп шерменде болып отырғаным рас қызметінен бас шұлғығандар теріс айналар да кетер кіметке адам табылар де біз сорладық қой. үкіметте қашанғы қарайлай берер дерсің анау артында қалған екі күшігін жаутаңдатпай. шешесімен қоса елге көшіріп әкетсем бе деп отыр сонда үмбетімді жалғыз тастағаным ба деген улы ойды ішті өртейді бір ауық басына барып жылап жылап шерімді тарқатып үшін осында болайын қасыңдамы қарғам құлыным демейін бе деген бір ой тағы келді сөйтіп делсал болып отырғанда мына сөзің үлкен медеу болды қарағым қазағымның мейірін пейілін тағала бөлме ішіндегілер түгел солқылдап жылады нарғазы үлкен ақ орамалының шетімен көзін сүртті ақылжанның көзі де дымқылданып кетті керей жерінде туғанмен топырақ біздің елден бұйырды адам туғанда бір перзент өлгенде бір перзентдейді екен сол екінші бесігі біздің жер бопты бәйбіше ендеше өз бауырымдай көріп қызмет етуіме рұқсат қарағым иман жүзді азамат екенсің дегенің болсын мынандай уақытта мұндай жүкті мойнына алғың келген парасатың шығар Әумейін. Осы кезде манағы қабылдау бөлмесінде отырған ұзын бұрымды қыз кірді ақылжан екеуінің көздері тағы да кездесіп қалды бұл да ол да қызарып кетті апа алматыдан келген есбергенов жолдас кіріп шығам дейді соны хабарлауға келдім нарғазы қамшысын қамшысынныпрыәйбіше біз үмбеттің тай тұяқтарын көріп жолға шығайық бұл өмір деген айқыш ұйқыш жол ғой бір қиылысында кездесіп қалармыз олармен де ақылжан да лып етіп орнынан тұрды бойын тіктеп ұстап сыртқа беттеді қос қыздың қыздың тусырын ғана көріп қалды жүрісі еліктің лағының жүрісіндей еркелеу екен наркөке ақыр келетін болдыңыз ғой балаларға кейін соқсақ та болар оның да жөн екен әрі әлгі кісілер келіп қалып жүрсе нарғазы сыртқа шығысымен жүсіптің манағы сөзін есіне алды ерпісірімнен кейін кел дегені бірге кетейік деген ме екен қой ол ыңғайсыз болар тіпті ауыл не дейді біз әдейі ертіп келгендей болып жүрерміз олар айналып арбамен келгенше төте жолмен жетсек болар осы ойды айтуға аттарына мініп ауппарткомның кеңсесіне қарай беттеді оларды сыртқа шығып тұр екен жүсіп те шодыр да бұлардың ұсынысына қарсы болған жоқ сәске түс бұл ертең кездесетінуақытмөлшері елге қарай аттың басын бұрып ұзаңқырап шыққан соң ақылжан басқаннан өте алар ма екенбіз деді өй тәйір құдай торыға басқан сөз бе қасыңда жүргенде қорықпа суда қорыққанды ағызады өмір ағын да солай қорқа берсең домалатып әкете береді бір жаман ой басымнан шықпай тұр деді нарғазы ақылжанды оқыс әңгімеге тартып осы әлгі лепірбай қуды қаматқан аупарткомның хатшысы деп естіп едім сол үмбет болмаса келмеді ме екен ондай жүректерден не пәле Арқтайды ғой обкомның хатшысы тапсырған соң қайда кетеді дейсіз сонау алматыдан дан адамдар келіп жатыр деп естідім талайларды сұраққа алатын шығар ақылжанның есіне қос бұрымды қыз түсті әй ол не қарап отырған кірген адамды білмей ме ақылжан жолдас деп бір көргеннен маған тақтақ тақ етті ертеден қара кешке дейін кірген шыққанды санап отыру міндет емес не қарабас сонда атып кеткен адамды білмей Ал елдей көрген басқаныңа да келдік. Тағы төмен қарай қанайларға ығып жүрме деп депкүлді нарғасы екі аптадай ауылдан қол үздірген осы жаман өзенді қолымнан келсе қазір жоқ қылып құрғатар едім жаман адамның асқыны жаман жаман өзеннің тасқыны жаман демей ме хаық аан сен ар жаққа өтіп екеуі аттан түсіп біраз аяқ суытты нағашысының еш жеріне су тимеген ақылжан таң қалды құдай торға қарады үзеңгіліктен жоғары қарай құп құрғақ ірі мал суда да ірілік көрсетеді екен ау өзінің балағы аяғы малмандай су шалбарын шешіп тұраңғының үстіне ілді аяқкмін де кептіруге кірісті бүгін киікбайға қонайық ертең уәделескен мерзімде сәске түске тура жетеміз деді нарғасы сенің анарбайың облыстан келген ұлықты қалай қарсы алар екен тышып жібереді ғой ақылжан өз өзінен күлсін қоспанбет сорлыны әлі кісендеп отыр ма екен апам екеуі оған көне қоймас ауылы бөлек учаскесі бөлек ол милицияның бізде жүргеніне таңым бар бала қой, сені мұнда жапты енді бас көтерер ешкім жоқ өзі лепірбайдың інісі болса анарбай өз ауылынан шыққан адам айтқанның бәріне құлдық Ойранды салда, ойына келгенде істей деген шығар жынды неме біреуді атып тастап жүрмесе жарар еді ақылжанның жүрегі су ете қалды қарсылық шықса кімнен шығады өзінің шешесінен шығады ашуға бір мінсе ол кісі алған бетінен тайынбайды қармсекең ауылының мінезі бас кеспек болса да тіл кеспек жоқ қой. Ой-ой, мынау екі ішінде кейде жылға сыймайтын оқиға болып тау. отыршылдыққа байланысты анарбай анарбаймен жанжал басқаның өткел бермей қанай ауылының бір шығуы жазықсыз қамалуы озбырлыққа өз, өз басының тап болуы үмбеттің өлімі жүсіп шодырмен кездесу ұзын бұрымды елік жүрісті қызды көргенді қайтесің өмірдің мұнау жаңа өмірдің ерімі өзін үйіріп әкетіп бара жатыр ма Жалғасы бар